Жамбыл облысында мемлекеттік рәміздердің пішінін сақтау, олардың бүлініп жыртылмауын қадағалау, ұлықтау ісі әлі де шала. Республикалық тексерістен өткен 77 мекеменің тең жартысында кемшілік бар анықталды. Бірі жыртылған туды желбіретіп қойса, екіншісі ескірген елтаңба мен сөзі қате әнұранды төрінеліп қойған. Әсіресе Жамбыл, Меркі және Сарысу аудандарын айтуға болады. Бұл аймақтарда тексеру жүргізілген 50 мекеменің 30-дан астамы сәулет және пішіні жағынан талапқа сай келмейтін мемлекеттік нышандарды қолданған. Мұнан бөлек рәміздерге жарықтың түсірілмеуі, бекітілген тәртіп бойынша орналастырылмауы тағы бар. 2 мекемеде мемлекеттік ту жыртылған, 11 мекемеде мемлекеттік елтаңбаның тозығы жетіп, стандартқа сай келмейтін елтаңбаның графикалық бейнесі пайдаланылған және ресми мәжіліс залының трибуналарында мүлдем орнатылмаған.